Семейде білім күнінің қарсанында Абай кітапханасында мектепке барар жол акциясы өткізілді. Шара әлеуметтік тұрмысы төмен, көпбалалы отбасылардан шыққан, жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз айырылған балаларға әлеуметтік көмек көрсетумен мектепке дайындау мақсатында қолға алынған. Шараны Жанұя орталығы қоғамдық қоры ұйымдастырды. Мерекелік шараға қолдау көрсеткен демеушілер де қатысты. Акция барысында 100-ден астам балаға мектепке қажетті заттар таратылды. Мұндай шара шаһарымызда түрлі мекемелердің бастамасымен әлі де жалғасатын болады. Мы собрали около 1 300 000. Біз 1 300 000 теңге көлемінде қаржы жинадық. Оған мектеп сөмкелерін, кеңсе заттарын және де шүлбі су электр станциясының көмегімен спорттық киімдерді сатып алдық. Бүгінде осы заттарды біз қамқорымыздағы балаларға тапсырдық. Наша компания уже на протяжении многих лет. Біздің компания бірнеше жылдар бойы Шүлбі кентіндегі балаларға көмек көрсетеді. Шүлбі кентінің әкімдігімен бірлесе отырып, қайырымдылық түскастарын ұйымдастырдық. Біз бұл акцияда аз қамтылған отбасылардан шыққан балаларды және де көп балалы аналарға көмек ретінде спорттық киім-кешектермен қамтамасыз етуге шешім қабылдадық.